Планшетпен. В общем, мынау минус 6 алып қалдым. Екінші аккаунтым осымен. Міне, Данишок. Өзіміздің клуб қой, кәдімгі, қараңдар. Өзіміздің клуб, міне. В общем, осы. Ол өзіміздің. Тек келіп лайк басып кетіңдер. Бойцтерден қараңдар. Мынанша күшті-күшті бойцтер бар. 18 мың кубок. Көрдіңдер ма? Боға мынандай Леон бар даже, қараңдар. Офигеть ғой. Ранчумаш. Айтып қояйын, мынау менің соткам емес. В общем, мынау планшет ше. Осы планшет бұл менікі емес. Өзімнің бұрынғы аккаунтымда көргем. Планшетпен ойнаса қандай болады, күшті бола ма деген сияқты, сөйтіп көрген кезде планшетпен ойнаған жаман екен. В общем, түрімді көрмей ақ қойыңдар, 1000 подписчик болған екен, бірақ көресіңдер. Көріп қалған шығарсыңдар. Міне, бұл менің планшетім емес, көршіміздің планшеті. Просто өзімнің аккаунтымды өйстіп көрдім деген ғой. Біздің көршіміздікі, өзімнің аккаунтымды осыған салдым. В общем, жағана өзім көргем ғой. Как будто өзіңнің планшетің сияқты ойнап жатасың ғой, бұл менікі емес. Сол айтамын. Ойлап қалып жүрмеңдер менікі деп.